Осыдан тура 2 жыл бұрын елбасының қатысуымен Екібастұз қаласында «Промашкомплект» кәсіпорны ашылған болатын. Қазір бұл зауыт толық қуатында жұмыс істеп тұр. Ең бастысы еліміздің теміржол саласына қажетті импорттық өнімдерді ішкі нарықтан ығыстырып шығарды. Болат Аманбаев осы өңірден хабарлайды. Дерекке қарағанда, Қазақстан аумағындағы теміржолдың көлемі 14 мың шақырымнан асады. Еліміздің даму стратегиясына сәйкес, оны 2 есеге дейін ұлғайтуға болады екен. Жоба тиімді болу үшін саланы толықтай импортқа тәуелділіктен арылту қажет. Екібастұздағы «Промашкомплект» кәсіпорны осы мақсатта салынды. Жобалық құны 63 миллион ақш доллары. Оның 20% жеке меншіктікі, қалғаны даму қоры тарапынан қаржыландырылды. Мамандардың пікірінше, бұл бүкіл ТМД елдерінде теңдесі жоқ зауыт. Былтырдан бастап толық қуатында жұмыс істейді. Бағыттама бұрмаларды жылына 1000 дана шығарамыз, қосалқы бөлшектерінің 2000 данасын, және де айқастырғыштардың 1000 данасын шығарамыз. Және де доңғалақтардың 48200 данасын жылына өңдеп шығарып отырамыз. Яғни ішкі нарықты толық қамтамасыз етіп отыр. Бұдан басқа өнімді Тәжікстан, Қырғызстан және өзбек елдеріне экспорттайды. Қазір кәсіпорында 600-ге жуық адаммен бекітеді. Жүсіп Ахметов Ресейде өндірістік тәжірибеден өтіп келген маман. Күрделі құймалар дайындаудың білгірі. Елбасымыздың арқасында Екібастұз қаласында үлкен бір завод ашылды. Мына қанша халық мен жұмыс тауып, жұмыс істеп жатыр. Заводтың енді еңбегі уақытында беріліп тұрады бізде. Өте жақсы мезгілмен жұмысымыз өзімізге ұнайды. Серіктестік биыл өнім шығару көлемін ұлғайтады. Өйткені экспорттық сұраныс артқан. Ал өткен жылы 9 миллиард теңгенің өнімі өндірілген болатын. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.